футболдан қазақстан чемпионаты тамыздың үшінен бастап қайта жалғасады бұл қазақстан футбол федерациясының бас Хазамат азамат жем мәлімдеді еске сала кетейік бұған дейін жоғары лига командалар арасындағы доп додасы коронавирус індетінің таралуын болдырмау мақсатында екі мәрте тоқтатылған еді енді ойындар алматы және талғар қалаларында ғана өтетін болады барлық матчтар қазспорт арнасында тікелей эфирде көрсетілмек айта кету керек қызылжар футбол клубы маңызды жарысқа дайын олар карантин уақытында жаттығуларын үзген жоқ сәтін салса күнгеге облыс құрамасы шелденің 28-і күн аттан бақ 4 ші турда жергілікті ұжым Тарас командасына қарсы ойнайды